Азаматтардың барлық өтініш тілектерін жедел әрі тиімді қарастыратын халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасын іске асыру бәрімізге ортақ міндет. Соңғы кезде қазақстандықтардың ел өміріне белсенді араласуға, шешім қабылдау үдерісіне қатысуға ынтасы артып келеді. Менің халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамам және ұлттық қоғамдық сенім кеңесі осы сұранысқа тікелей жауап, дейді мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев. Бүгінде түрлі әлеуметтік желілер қарапайым халық өз пікірін ашық айта алатын бірден-бір мінбер болып тұр. Қоғамда не өзекті, елге не ұнап, не ұнамай жатыр. Билік ел арасындағы қандай мәселеге ерекше көңіл бөлу керек. Бәрі-бәрі осы желілерде айтылып, жазылып жатады. Президент Қасым-Жомарт Кемелұлы осы жағдайды ескеріп, үкімет мүшелерінен бастап өңірлердегі әкімдерге әлеуметтік желіге тіркелулерін және халықтың сұрақтарына жауап беріп, кері байланыс орнатуларын тапсырды. Осының нәтижесінде қарапайым тұрғын әкімге өз өтінішін жеткізу үшін бұрынғыдай арнайы қабылдауына жазылып, апталап кезек күтпей-ақ өзін мазалаған сұрақтарына әлеуметтік желі арқылы жауап ала алады. Осының нәтижесінде көптеген әкімдердің әлеуметтік желіде белсенділігі артып, ел пікірлерімен санасатын деңгейге жетті. Мұны Арыс қаласының әкімі Гүлжан Құрманбекова да растап отыр. Халық билікке, билік халыққа арқа сүйегенде ғана тірлік болады, деп есептейді басшы. Халықпен кері қатынас бізде орнатылған. Кері қатынас орнату үшін мен бірінші өзім өкім шығардым. Өкіміме өзім орынбасарымды төрағаға қойдым. Сөйтіп ол жұмыш топты құрдым. Жұмыш топқа барлық құзырлы органдарды қостым. Ол жерде ЦОН бар, кадастр бар, жер, барлық мәселені. Кредит алам дегендерге ырыс мекемесінен банк қызметкерлерін бар жұмыш топқа құрып, әр айда әр елді мекенге аралатып жатырмын. Аралаған кезде сол халықтың көтерген мәселелерін түсіндіреді. Қай жерге бару керек екен, не істеу керек екен, өтініштері болса өтініштерін қабылдап алады, сөйтіп барып оны кері қатынас, одан кейін орындалу жөнінде. Сөйтіп барлық ұсыныстардың бәрін іс-шараға бекітіп, жоспар құрдық, қай істі қай уақытта жасаймыз. Ал қаржысыз көмектесіп, істеп беруге, жасап беруге болатын жұмыстарды дер кезінде орындап беріп жатыр. Жеке мәселелері бойынша қабылдауға жазылған тұрғындардың сауалына қала әкімі жауапты сала басшыларымен бірлесе отырып жауап беріп, өз шешімдерін айтты. Тұрғындар тарапынан тұрғын үйді жөндеу, үй кезегінде тұру, жер учаскесінің құжаттарын рәсімдеу, денсаулық сақтау, жайылымдық жер мен әлеуметтік көмек мәселелері қозғалды. Өз кезегінде қала басшысы тұрғындар сауалына сәйкес заңды түрде жауап беріп, жауапты кісілерге тапсырмалар жүктеп, шешу жолдарын қарастырды. Одан кейін су мәселесі аптасына екі ақ күн болып отыр. Оған проект жасап жатырмыз, жоба. Жобалық сметалық құжаттама дайындап жатырмыз да. Соны экспертиза өткеннен кейін барып бастаймыз. Сонан кейін қазір жаңадан жол салынған еді ғой. Қазір Талдықұдан келе шыққан жол бекетіндегі барлығын дұрыстамаса болмайды ғой. Кеше облыс әкімі келді ғой. Облыс әкімі келгенде оның бәрі көрді. Сөйтіп ол кісі тапсырма беріп кетті. Жиын барысында қала әкімі алдағы уақытта тұрғындардың мәселесін шешу жолдары қарастырылып, шешімін табатындығын жеткізді. Қожатаға елді мекенінде отырар ауданынан өткен бірнеше үйлердің құжаттары азаматтар заңдастырамай жүр екен. Сол құжаттар бойынша біз сол жерге кадастрдың барлығы мекемелердің бәрін жіберіп, сол жерден өтініштерін, құжаттарын бәрін түгелдетіп, одан кейін барып оларды ұйымдастырып алып келіп, соңынан өтініштерін тапсырып, одан кейін барып құжаттарын бергізіп жатырмыз. Одан бөлек барлық елді мекендерде кездесуде мына бұрыштарыңыз, осы бұрышта өтініштеріңіз болса, электронды бере аласыздар, ЕГОВ-тынау, болмаса мынандай WhatsApp-қа маған немесе ауыл әкіміне немесе біздің бөлімдерге мынандай телефонмен шыға аласыздар, деп номерлеріміздің бәрін беріп қойғанбыз. Одан бөлек одан кейін барып халыққа қай жерге телефонмен хабарласуға болатынын бәрін беріп, алғашқыда біз өзіміз колл-центр деп
Телефонды açtık, бәріне хабарладык, сөйтип барып, акиматта бір номерді қойып-қойып, сол номерге барлық өтініштерін звондап айтып тұратын болды дәуре болмас үшін. Одан кейін 109 центр, колл-центрі ашылғаннан кейін оны жауып, қазір 109 мен жұмыс жасап атырмыз. Одан бөлек барлық елді мекендерді жаңа жұмыс топты аралатып, одан кейін бар мен өзім кездесуге барар кезде орындалған, орындалмаған тексеріп, сосын күнделікті алғашқы кезде барған кезімде күніне 50-70 адамнан қабылдаған күндерім болды. Шындығымды айтайын, қазір аптасына бір рет қабылдап атырмын, аптасына бір 5-4 адам келіп атыр. Кешек аптада қабылдайын дегенімде халықты келгендерді, ол кезде вообще адам болған жоқ өтініш. Бұл аптада 6 адам жазылған екен, бүгін әр сәрсенбі күні халықты қабылдайтын күнім еді, бүгін енді үлгере алмаймын қабылдап деп, ертеңге ауыстырыңдар, ол кісілерге ертең қабылдайтынды хабар беріңдер деп. Менен бөлек бөлім бастықтары және де орын басарларым күнделікті қабылдап атыр. Соның арқасында шығар, көп мәселелерді халықтармен бірге шешіп атырмыз. Одан бөлек мен арнайы жариялаймын. Бізде ардагерлер үйі бар. Сол жерде үлкен зал жасалып қойғанбыз және мәдениет үйі бар. Сұрақтар болатын болса, шешілмеген мәселелер болатын болса, сол жерде күтеміз, сол жерде мәселелеріңіз болатын болса, сол мәселелеріңіз көтеріп жауап беруге болады деп, ол жерде де бірге шешіп атырмыз. Одан бөлек барлық жиындарда, барлық кездесулерде соңында халыққа сұрақ беріп атырмын. Қандай мәселелеріңіз бар? Қандай ұсыныстарыңыз бар? Деп. Енді ол кісілер айтты, бүгін таңда көріп жатырмыз, жасалып атыр ғой, біздің ең бірінші мәселе газды қосып беріңіз, газ қосылатына сенбейміз деді. Сосын мен айттым, шынында да сенбейтіндей жағдай екен, 17 ауданнан бір жалғыз ғана арыз қосылмаған екен, әрине сенбейсіздер, биыл қосып береміз деп. Ең қуаныш жағдай, біз жаңағы газдың бәрін дайындадық, енді тек газды қабылдауды күтіп отырмыз деп айтып кеттім. Қазіргі өтініштер халықтың сол газды қосып беру болып жатыр, соны жұмыс жасап жатырмыз. Ең өтініш бойынша да жаңа айтып кеттім, параллельно барлығына көрсетіп, өздеріне практикалықта көрсетіп, кездесуге барған кезде сол жерде міне мына жерде айтасыздар деп, бір-бірлеріңізге айтыңыздар деп, жеке барып, кездесуден бөлек те мәселелер болатын болса, өзім барып кездесіп жатырмыз. Болмаса бір аз шағымдар болып жатыр десе, оларды ауыл әкімімен бірге шақырып, өзім бөлек кездесіп, бірге талқылап жатырмыз. Мысалы, бір жағдай болды, екі ақсақалымыз бізге жайылым жетпей жатыр, бізге су жетпей жатыр деп, жайылым жетпей жатыр деп. Содан кейін мен осындай кәсіпкерлер бізге қысым көрсетіп жатыр деді. Сосын мен ол кәсіпкерлер айтқан кәсіпкерлердің бәрін шақырдым, екі ақсақалды шақырдым, бәрін отырғызып қойып сұрақ қойдым. Сол кезде кәсіпкерлер наоборот ол кісілерге несін айтты, ренішін айтты. Сіздің бір малыңыз жоқ, бір қойыңыз жоқ, қай жайылымды, қай суды сұрап отырсыз деп ол кәсіпкерлер. Біз қанша көмектесіп жатырмыз деп. Менің түсінгенім, сондай бір мәселе көтерілсе, жалы болса, мен бәрін жинап алып, өзім кездесіп, солардың айтқан азаматтар бір-бірімен беттестіріп, сөйтіп шешіп жатырмыз. Бүгін таңда айта аламын, ахуал жақсы, халықтың настроениесі бәрі жақсы, өйткені оның нәтижесі айтқым келеді, сол халықпен күнделікті бірге кездесіп жатқанынан шығар деп. Өйткені басында жұмысқа кірер кезде есіктің алдында күтіп тұратын, әбетке шығар кезде күтіп тұратын, кешке шығар кезде күтіп тұратын тұғын, қазір ондай азаматтар жоқ. Өйткені барлық уақытта халықты қабылдап, мұң мұқтажын тыңдап, сөйтіп айтып жіберіп жатырмыз. Дермене ауылдық округ тұрғындарының өтініші бойынша қала әкімі Гүлжан Құрманбекова арнайы келіп кездесу өткізді. Әуелі кездесуде осы уақытқа дейінгі атқарылған жұмыстармен қатар алдағы уақытта жүзеге асатын тың жаңалықтар айтылды. Дермене ауылдық округінде саналы қаражандақ Қызылкөпір елді мекенінің тұрғындары үшін балалар ойын алаңшасын орнататын боламыз. Қазір конкурс өткізіп жатыр, мердігер белгілі болған екен, ол жұмыстарда басталатын болады. Біз балалар алаңшасы, ойын алаңшасы, воркаут дейміз, спорт алаңшаларының бәрін былтыр бастадық. 6 ауылдық округтерде
bir-bir ауылдан қойып шықтық. Енді біз жылда әр ауылды қамтып отырып, кезек-кезеңмен ойын алаңшаларын, спорт алаңшаларын саламыз деп жоспарға енгіздік. Соған сәйкес қазір жұмыстар жүргізіліп жатыр. Мердігер белгілі болғаннан кейін ол жұмыстарды жалғасын табатын болады. Одан бөлек Дермене елді мекеніндегі екі қабатты қызмет тұрғын үй қабылдауға алынып, кәр жүйесі, су жүйесінің бәрі жұмыстары атқарылып, қазір осы үй жоқ, осы жерде пәтерді қажет ететін азаматтарға өздеріңіздің осы ауыл әкімінің ұсынысы сәйкес комиссия қарап, қазір орналастыру жұмыстары жүргізіп жатыр. Кеше өзім көрдім, осы көпбалалы бір анамыз орналасты, және де осы жерде қызмет етіп жатқан ауыл әкімі дегенде үй жоқ азаматтар және ауыл әкімі сол жерде тұратын болды. Соған біз комиссия шешім шығарылып, қазір орналастыру жұмыстары жүріп жатыр. Сондай қала әкімі өз сөзінде газ мәселесіне де тоқталып, Дермене ауылдық округіне газ құрылыстарын ендігі жылдың еншісінде екенін айтты. Одан бөлек Дермене ауылдық округі қарасы Дермене, Теміржолшы, Орманды, Қаражантақ, Саналы елді мекендерін табиғи газбен қамтамасыз етуге жобалық сметалық құжаттама дайындап жатырмыз. Биыл бітіріп, енді жылға құрылысын бастауға бюджеттен қаржы сұраймыз деп отырмыз. Енді жақсы жаңалық, біздің Арыс қаласын биыл газды қосайын деп отырмыз. Қазір жақын арада қосылуды басталады. Одан бөлек Жиделі, Байырқұм, Көкжиде ауылында жобалық сметалық құжаттамаларды биыл бітіріп, республикалық бюджеттен құрылысын бастауға қаржы бөлінді. Ол 23 жылы құрылысын басталайын деп отыр. Сол сияқты әр елді мекеннің жобалық сметалық құжаттамаларын бәрін биыл бітіруге тапсырма бердім. Жыл соңына шейін бітіргеннен кейін январ, жаңа қаңтар айында, февраль айында республикалық бюджетке және ауыл ел бесігі бағдарламасына ұсынысымызды тапсырып, құрылысын бастаймыз деп оны да жоспарға енгізіп отырмыз. Қала әкімінің есебінен соң жиын сұрақ жауапқа ұласты. Жиында ауылдың өзекті мәселелерін шешу жолдары талқыланып, тұрғындардың ұсыныс пікірлері тыңдалды. Маңызды деп атқан жұмыстарын көріп жатырмыз. Саналы көркейтіп, шамасы келгенше жағдай жасап жатыр. Ал менің айтатын себебім мынау, сол жерде дренаждар бар. Сол дренаждың бәрі көміліп қалған, сор көтеріліп кетті, егіндер қурап жатыр. Сол дренажға жәрдем беріп, соны қаздырып ашсаңыздар сол дұрыс болар еді. Ай тарағалы бері болды, тазаланған жоқ, бұрын тазаланып тұратын. Дренаж тазаланбаса жерді сор басып кетеді. Батыстан жер түссе тұз шығысқа қарай кетеді, теріскейден түссе былай кетеді, одан бетер жердің бәрі тұзданып кетеді, еккен егіндер қурап жатыр. Тағы бір айтарым, мына түйеден жарықтық ол танкі, ол оны ұйғыр қазасың, үйдей шылақпен қоршайсың. Мысалы тұрғындары түйелер майда жүреді болды. Үйінен шығарып жүреді, аспетте тұрады тоқырлап. Түсі машина жүру үшін айдайсың. Қанша авария болды. Бір адам ұсталған жоқ. Лағының енін кесіп әкетеді. Таңбасын кесіп әкетеді. Біреуі мойындамайды. Бәрі солған адамдар біледі соны. Бірнеше авария болды. Тіркелгені қанша, тіркелмегені қанша. Ауыл тұрғынының өтінішін тыңдаған қала басшысы жаңа заң бойынша түлік иесі өз малына қарауы тиіс екендігін және қараусыз жүрген жануарлар анықталған жағдайда олардың иесіне айыппұл салынып жатқанын айтты. Заңда малына еге болмайды. Қазір біз қалада сол заң ана малына еге болмай қараусыз қалдырған үшін шара қолданып бәріне штраф салып жатырмыз. Келесі болып ауыл тұрғыны ауыл ішінде автокөліктердің жиіткіп жүретіндігін айтты. Осыны болдырмау үшін ауыл ішінде бейне бақылау камераларын орнатып беруді сұрады. Менен бір өтініш, екі сұрағым бар. Мынау Шамшалыдан келетін жерге, сосын мешіттің жанына, сосын шыға беріс әулиеге бір камера қойып берсеңіздер. Балдарға, көпшілікке, жұрт 50 мин жүздесе, бұрада 150 мин өтеді. Трасса бойы өте опасный. Осыны бір жерге іліп қойсаңыздар. Қала әкімі бұл мәселемен хабардар екенін және ауыл ортасынан өтетін үлкен жолға сергек бейне бақылау камерасы орнатылатынын айтты. Жалпы кездесу соңында әкімдік ғимаратында қала әкімі мен Арыс қаласының прокуроры және дербес бөлім басшылары ауыл азаматтарын жеке өтініштері бойынша қабылдады. Жеке қабылдауда болған тұрғындар өз сауалдарын қойып, тиісті мекеме және бөлім басшыларынан тұшымды жауап алды. Ең бастысы, менің халықтан ешқандай кінә жоқ. Менің түсінгенім өзімнің осы тәжірибемнен халыққа түсіндіру жұмысын көп жеткізуіміз керек екен. Келеді, ренжіп келіп, айқайлап келген кезде ол кісіге түсіндірсе, білмедік қой, өстіп түсіндірсеңіз біз түсінеміз ғой деп айтқанда,
мен ырза болдым. Сондықтан мен әкімдікте де, орынбасарларыма да, бөлім бастықтарына да барлық мемлекет қызметшілерге тапсырма бергенмін. Халыққа егер жалобы болатын болса, халық сондай ренішін айтып келетін болса, демек сіздер ол сіздерге дұрыс түсінбеген, түсіндірмегендіктен, дұрыс жеткізбегендіктен осындай болып атыр. Келіп түсіндіргенде олар өздерінің ризашылығын айтып атыр. Сондықтан да мен өз мемлекет қызметкерлеріме әр апта сайын инструктаж жүргізу жөнінде, әр апта сайын халықпен қалай сөйлесу, халыққа қалай түсіндіру бойынша біз оқу сабағын жүргізіп атырмыз. Өйткені білесіздер, кадр мәселесі өте қиын ауылда. Біреуі біледі, біреуі жүріп үйренеді. Соны бір-бірімізге үйретіп, бір-біріміздің кемшіліктерімізді жөндеу деп. Сондықтан мен қазір толық айта аламын, халықпен бірге жұмыс жасап, бірге шешіп атырмыз. Даже халықтың ұсынысын тыңдап, халықтың ұсынысына қарай орындап атырмыз. Мысалы, былтыр келген кезімде халық бірінші көтерді. Ендігі жылы биыл Садықбек Адамбеков атамыздың біздің тумамыз биыл 100 жылдығы, сол 100 жылдығына саябақ ашсаңыздар деп өздері ұтыныс жасады. Міне Задарияда орын болған деп. Соған сәйкес мен 100 жылдыққа сол кісілердің айтқанын бәрін орындап атырмыз. Қаржы жетпей жатса, бірінші қайсысын орындайық? Мына жолды салайық па, саябақ па, немесе мынау суды салайық па деп. Одан кейін өздері әрине мынау керек, дұрыс түсінеміз, қаржыға қарай жасаңыз деп. Ондай да бірге қарап атқан жағдайымыз бар. Жаңа балабақшаны айтып кеттіңіз. Балабақшада бізде менің вообще өзім ойым білім басқармасына Қазжиделі елді мекенінде балабақша күрделі жұмысты қажет етеді. Мен болсам дедім, мемлекеттік балабақшалардың бәрі жекеменшікке берген дұрыс деймін. Өйткені жекеменшікке берсе, кәсіпкер өз есебінен жөндейді, өз есебінен абаттандырады, барлығын өзі реттейді. Тек госзаказын біз қамтамасыз етіп отсақ болды. Сондықтан мен ұсыныс тастадым. Әрине, жобалық сметалық құжаттама жасап, облыстан қаржы бөлетін болса, әрине қуаныштымын. Ал ондай болмаған жағдайда барлық елді мекендегі мемлекеттік балабақшаларға айттым. Жекеменшік балабақшаға немесе сенімгерлікке беріп, кәсіпкерлердің есебінен жөндеу керек, өйткені барлығына қаржы жете бермейді. Ол қаржының орнына мен одан да сіздерге жол сап берейін, суларыңыз жеткізіп берейін, мына электр жүйелеріңізді жаңартып берейін. Бірінші, біз олған қаржы кетсе, мына жақтан қаржымыз кемейді деп түсіндірдім. Сондай қазір ұсыныстар айттық. Енді облыстық білім басқармасы қандай шешім қабылдайды, соған қарап жұмыс атқарамыз. Өздеріңізге белгілі, президенттің, облыс әкімінің, үкіметтің тапсырмасы халқымыздың әл-ауқатын көтеру мәселесін алдымызға қойған. Соған сәйкес мен халықты жеке қабылдау жүргіздім. Жеке қабылдау жүргізген кезде біздің халықтың бірінші айтқан мәселесі болды: күнделікті бір мұғалім, бір дәрігеріміз, басқасын айтпағанда, жұмысқа барып келу үшін 2000 теңге жаратады екен. Қалай ол деп сұрағанымда, барып келуге екі рет пересадкамен таксиге отырамыз, одан кейін жұмыспен қайтқан кезде базарға шөр таксиге, базардан тағы да таксиге отырып, күндігіне 1500-2000 теңге қаржымыз қалтамыздан кетіп атыр. Соған көмек беріңіз деп ұсыныс айтты. Соған сәйкес біз қаладан 50 теңгелік қала ішіне автобусты жүргіздік. Үш бағытта бүгінгі таңда біз талдау жасадық. 2000 теңге жаратып жүрген халқымыз бүгін таңда күніне 100 теңге жаратып, әл-ауқатына кішкене септігін тигізіп, жағдайын көтеруге септігін тигіздік. Бүгін таңда барлық графикпенен автобустар қаламызда жүріп атыр. Халықтың өтініштері болса, жаңадан остановка қою, болмаса жаңадан маршрут ару өтініштері болса, ол жұмыстарды халықпен бірге жұмыс жасап атырмыз. Одан бөлек біздің қаламызда 6 ауылдық округіміз бар. 6 ауылдық округтен азанда таксимен шығады екен. Ең кемі таксиге келу үшін 800 теңге төлейді екен. Ол кісілерде күнінде осынша ақшамыз кетеді, бізге де автобус қойыңыздар деді. Сөйтіп біз ауылды елді мекеннен халықтың қалаға келіп кетуіне ыңғайлы болу үшін базарлап, емханаға, жаңағы барлық соң барлық жұмыстарын бітіріп келуге үшін ыңғайлы жасау үшін азанда келіп кешке қайтатын екі
mezgilde baratın avtobusta açtık. Kazır halık so 6 yıldı mekeninden avtobuspen katınap jatkan jağdayı var. Bu yerde sonday halkımızda jağday jasadık. Халқының негізгі бөлігі ауыл аймақта шоғырланған Қазақстан үшін ауылдың әл-ауқатын көтеру басты мақсат. Осы ретте ауыл тұрғындарымен кездесіп, олардың мұң-мұқтажын тыңдап, түйткілді мәселелерін шешу жолдарын қарастыру үшін іссапарға шыққан арнайы топ Адал ауылына ат басын бұрды. Әуелі қала әкімі жиылған жұртқа осы уақытқа дейін атқарылған жұмыстармен қатар алдағы уақытта іске асатын жағымды жаңалықтармен бөлісті. Ауылымызда 6 ауылды округ бар, 6 ауылды округке әр ауылға кезек-кезегімен осында жұмыстар атқарыватырмыз. Бір ауылға жол жасасақ, біреуі ойналған шақырып берген басқа жұмыстар өздерінің ұсыныстарына қарай кезек-кезек жұмыстар атқарыватырмыз. Ең керемет міне осы Ақдала ауылында, жиделі ауылында құл жоқ тұрғын, басқа ауылдарда құл болатын тұрғын. Сонда біздің 6 ауылды округіміз түгел құлпен қамсызданатын болды. Енді біз қазір жолға спорт зал жоқ ауылдарда білесіздер. Мына тойхана спорт залға айналды деп қазір қаржының таршылығына облыста болды тоқтап қалды, бірақ қазір ол қаржы бөлінеді деп жатыр. Осы ауылдық округтерге біз спорт залдың сметалық құжаттамаларын дайындадық. Спонсорлардың есебінен оны да қаржы болып жататын болса, осы ауылдардан спорт залды салуды қолға аламыз деп отырмыз. Ол жоспарда. Ең бастысы құжаттарды дайындадық, республикадан облыстан бөліп жатқан жерде мына қаржы алуға мүмкіндік жасап қойдық. Осы кездесуде алдындағы кездесуде айтқансыздар, мына көпірді жөндеу бойынша және мына орталық көшеге жарықтандыруды жанбайды жарық деп, иә ол бойынша қазір мен өзім көріп келдім. Бұрынғы жасаған мердігер барлық лампалардың светильниктерін алып кетіп қазір осы сентябрь октябрьдің 15-ші сол жарықтандыруды қосып мына көпірдің де кем кетіктердің бәрін жөндеп беретін болды. Осы октябрьдің 15-ші мерзім бердік. Оны мына тоқберген соған бастауға маған айтып отырсын, 15-ші октябрьге жеткізілген мерзім бердім, бірақ жұмысты бастады. Өздеріңіз көрген шығарсыздар, жаңағы басында светильниктер алып кеткен. Одан бөлек енді мына қысқаша осы сіздермен бірге әр квартал сайын, үш ай сайын кездесетін боламыз. Әрмен қарай жиын сұрақ жауап форматында ұласты. Әкімдік өкілдерін күтіп, ауыл мектебінде жиылған жұрттың қарасы қалың. Бірі жер дауын, енді бірі автобус жайын көтерген ауылдықтар. Автобустың жүру қашықтығын ұзартса дейді. Сондай ақ пайдаланылмаған жер телімдерін де тілге тиек етті. Сол автобус жөнінде, бірақ автобус қаламен екі ортада. Қаламен, мен қаланың арасындағы автобус болса, мына қазір біреу компартамент керек қой. Сол осы жаққа тоссаңыздар, болмаса басқа да ең керек уақыт азанмен жұмысқа баратынау кешке барады. Кешке бізде такси болмай қалады да, қайтатын кезде өзім такси жеп барамыз. Сондай 6 мен 8-нің арасы кешкісін, 7 мен 9-ға менің автобус келеді да, ол бірақ жеп бізге өтіп жүрміз. 9-ға ғана, 3-ке 9-ға ғана жұмысқа үлгермей тоқшындай. Кеш келеді ғой. Кеш келеді. Содан кейін бір екінші айтамын, мен өзім мына қай жақта? Қазақ ауылының аяқ жағында, Қазан көшесінде. Ол жерге көшіп барғанда екі мың жетпей ме деп тұрамыз. Бірақ әлі сол жерде жері, суы, свет бәрі тұрып қойды. Жердің иелері бар дейді да, ақшаны бермейді. Ол өзі не бар емес, күші бұдан келеді. Сол көше көшіп кетсе деген ниетім бар да, неше жылдан бес ақ үйден басқа жоқ. Дұрыс айтасыз, дұрыс айтасыз. Сол жағын қарастыру айтайын дегенім. Жақсы, жақсы. Ауыл тұрғынының өтінішін тыңдаған қала әкімі бұл мәселені қарайтынын айтып, тиісті сала мамандарына тапсырма берді. Мен айттыңыз ғой, жерді игермеген үшін тоқберген саған жеке тапсырма, мынау қанша жерлер берген үй саламыз деп алған, осынша жыл игермеген азаматтардан қайтарып, жердің кезегінде тұрған үй салам деген азаматтарға беру керек. Ол жеке тапсырма мен. Біз осы Арыс қаласының өзінде соны келгелі қазір игермеген жерлердің бәрін қайтаруға қойып, сосын келіспегендерді сотқа беріп, жерлерді қайтарып, кезектегі азаматтарға беріп жатырмыз. Келесі болып жұмыссыздық мәселесін көтерген ауыл тұрғыны жақында құрылысы басталған мәдениет үйінің құрылыс жұмыстарына ауыл жастарын алса деген өтінішін айтты. Көп салынып жатыр деп айтып отырсыз ғой. Жайлап байқасаңыз, астығын мысалы
складтын кызметин эмес, бул жерде ауылдын балдарына разнарыз каражыбыздан болсо да ауылдын балдарына жумуш берсе деген ниети бар. Ауылдын балдарына берүү керек. Абзат кадамды басталып атыр, ауылдын балдарына не жоккан жок. Қала әкімі бұл ұсыныстың оң екендігін және құрылыс жүріп жатқан жерде жергілікті азаматтарды жұмысқа қабылдау заң жүзінде де дұрыс екендігін айта өтті. Үкіметте, облыстың әкімде бәрі айтқан, қай ауылға құрылыс болады, бірінші сол ауылдың азаматтарын жұмысқа қабылдау керек деген сондай ереже бар. Соған сәйкес біз ал деп айта аламыз. Сондықтан мына кісімен сұрап, және қабылдаған адамдарды көрсетіп қабылдасын. Енді ең көп жұмыс қазір кірпіш қалауда басталады ғой. Каз астындағы фундаментін құйып жатыр, кірпіш қалауды бастайды қазір жақында. Сол кірпіш қалаудан болса алатын шығар. Өйткені фундаментке көп адам келген мүсірлестер бол. Оны дайын машинамен әкеліп құйып жатқан шығар олар. Әр тұрғынның қордаланған мәселесін тыңдаған қала әкімі мен арнайы топ өкілдері мәселенің заң шеңберінде шешімін табатынын жеткізді. Ауыл халқымен ашық диалог негізінде өткен кездесу соңы күрмеуі қиын күрделі тақырыптар бойынша тұрғындарды жеке қабылдаумен жалғасты. Қабылдау шарасында болған азаматтар өз мәселелеріне шешім іздей келді. Тұрғындардың басым көпшілігін жер мен ағын су, әлеуметтік көмек пен баспана мәселесі жайы толғандырған. Халық қамын ойлаған атқамінерлер тарапынан тиісті деңгейде түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Ақдалада басталған ауқымды кездесу Дермене ауылдық округіне қарасты Қызылкөпір елді мекенінде жалғасын тапты. Дермен ауылдық округінде теміржолшы елді мекенінің тұрғындары үшін воркаут спорттық құрылғылары, Қызылкөпір елді мекенінің тұрғындары үшін балалар ойын алаңшаларының құрылысы жүргізілетін болады. Қазір мердігер әрі белгілі болмайды, конкурстар өткізіліп, мердігер белгілі болғаннан кейін ол жұмыстар да басталатын болады. Бұл жерде воркаут балалар алаңшасы, спорт алаңшаларын біз жылда 6 ауылдық округке бір-біреуден бөліп отырмыз қаржыға. Әр жылда, мысалы, былтыр Дермене ауылына жасаған болатын болсақ, биыл осы ауылда бөліп отырмыз. Жылда әр ауылға қоятын боламыз 6 округке бойынша. Және қаланың өзіне қоятын боламыз. Дермене елді мекенінде екі қабаттық қызметтік пәтерімізді қазір тапсырдық. Ол жерде 10 пәтер бар. Ол 10 пәтерді мұқтаж пәтер жүрген азаматтарға қазір комиссия отырысын жүргізіп жатыр. Сол комиссия шешім қабылдап, ол үйге де тұрғындарды кіргізетін болады. Бірінші, ол үйде өздеріңіз ауыл әкімдері қызметтік пәтерде өзі тұратын болып, халықпен бірге болатын болып, сондай келісіміз бар. Одан бөлек Дермене ауыл округіне қарасты Дермене теміржолшы Орманды Қаражантап Санал елді мекендерді табиғи газбен қамтамасыз ету үшін жобалық сметалық құжаттамалар жасалынып жатыр. Оны да осы жыл соңына шейін бітірсек, енді жылға республикалық облыстық бюджеттен газдың құрылысын бастауға жұмысты бастаймыз деп отырмыз. Биыл Құдай қаласа Арыс қаласына газды берейін деп жатырмыз. Және де енді жылдың басынан бастап Жиделі Байырқұм елді мекеніне, Көкжиде елді мекеніне газдың құрылысына республикалық бюджеттен қаржы бөлінді. Әкімдік өкілдері бастаған арнайы топты қарсы алған ауыл тұрғындары тұрмыс тіршіліктің сан түрлі мәселелерін әңгіме өзегіне айналдырды. Нақтылай түссе, Қызылкөпір елді мекенінің тұрғыны Сәкен Жақып елді мекендегі өзекті болған мәселелерге тоқталып өтті. Соған бір трансформацияны мен екі аудансыздар ғой, облысымыз бір, Түркістан облысы. Келісі бір әжептіреу, несі жоғары. Бір трансформация. Шешіп беру ғой. Соны, бір трансформация сол базарға қасына қойып берсеңіздер. Өз алғанда ел болсын жоғары. Бізге жармаса береді. Бұл мәселелер жөнінде тиісті мекеме өкілдері тарапынан жауап беріліп, шешімі табылатыны айтылды. Жалпы кездесу соңында мектеп ғимаратында қала әкімі мен Арыс қаласының прокуроры және дербес бөлім басшылары ауыл азаматтарының жеке өтініштері бойынша қабылдады. Айта кетейік, алдағы уақытта арнайы топ өкілдері кестеге сәйкес өзге де ауылдық округ тұрғындарымен кездесу өткізуді жоспарлап отыр. Одан бөлек жол мәселесі ол да өте күрделі. Мен енді осы жерде
жол маселесин, инфрақұрылымды бәрін айтқанда біздің ауылдарымызда, көп ауылдарда жол мәселесі шешілмеген екен. Бүгін таңда облыстық бюджеттің көмегіменен, өзіміздің жергілікті бюджеттің көмегіменен және ауыл ел бесі бағдарламасының арқасында елді мекендерде жолмен жол жөндеу жұмыстарын атқарып жатырмыз. Биыл мысалы ауыл ел бесігі бағдарламасы есебінен 7-50 елді мекенге жол салу жұмыстарын атқардық. Және де саналы елді мекені бар, бұрын 8 там деп айтады, сол елді мекенге де ауыл елбесігі есебінен жолдарды салып, одан бөлік жергілікті бюджет есебінен біздің қала ішінде 11 көшені жөндеп, қала ішінен жол жөндеу жұмыстарын атқарып атымыз. Әрине, әлі де халқымыздан жолды жөндеу, аяқ жолды салу бойынша өтіністер түсіп атыр. Оны бәріне біз іс-шара бекітіп, кезең-кезеңменен жолды да, аяқ жолды да жасау бойынша іс-шараға сәйкес қаржының болына қарай ол жолдарды жөндеп жұмыстарын атқарып атырмыз. Бүгінде Арыс қаласы мен 6 ауылдық округтегі 32 елді мекенде 78 мың халық тұрады. Шаһардағы шағын аудандар мен ауылдарды инфрақұрылыммен қамтамасыз ету жұмыстары кезеңімен жүзеге асып жатқанын қала басшысы жүзеге асқан жобалармен және алдағы жоспарлармен дәлелдеп берді. Өйткені ауыз су, электр қуатымен қамту, газдандыру бағытында атқарылған жұмыстар тұрғындардың көз алдында жүргізілуде. Күрделіктер болса да, оны да түсіндіріп айтсақ, халық түсінеді, деді Гүлжан Мамат қызы. Бізде қаламызда Аққала жиделі елді мекені бар. Аққалаға Жосалы елді мекенінен 5 километрден астам жол сол Жосалы елді мекенінен балдар оқуға тасымалдап оқытып келген. Халық айтты, сол жерден ешқандай жол жоқ, топырақ жол, ылайдан қыста балдар мектепке қатынай алмай жатыр деп, соған жергілікті бюджеттен қаржы бөліп 5-3 километрге Жосалы елді мекенінен Аққала елді мекеніне тас жол салып беріп, бүгін таңға халыққа ыңғайлы жағдай жасадық. Енді қысқаша айтатын болсақ, алдағы уақытта атқаратын жұмыстарға тоқталғым келеді. Алдағы уақытта атқаратын жұмыстарымыз ауыз сумен қамтамасыз ету бойынша бүгін таңда дайындалған жобалық сметалық құжаттамалар бойынша республикалық бюджетке, облыстық бюджетке бюджеттік өтімдерді өткіздік. Қаржы бөлінген жағдайда бұл жұмыстар атқарылатын болады. Одан бөлек жаңа айтып кеттім, темір жол су мекемесінің балансында тұрған барлық ауыз су жүйелерін жөндеуге жобалық сметалық құжаттама дайындап атырмыз. Одан бөлек электрмен қамтамасыз ету, әсіресе өзім Шағыр ауылында, Қабылсай ауылында болдым, Монтайтас елді мекеніне қарайтын. Ол жерде электр жүйесінен қиналып отқанын айтты. Қазір біз уақытша трансформатор кәсіпкерлердің есебінен ал уақытша электр жүйесін енгізіп қойдық, бірақ біз ендігі жылға осы жыл не электр жүйесін жаңалап береміз деп уәде беріп, қазір республикалық бюджетке, облыстық бюджеттен қаржыны күтіп отырмыз. Соны енді жыл бастап электр жүйелерінде бірінші кезеңде осы елді мекендерді жөндеп береміз деп отырмыз. Ол елді мекен Молдабаев, Құрайлы көшелері, Шағыр елді мекені, Бақырша елді мекені, Теміржолшы елді мекені, сосын кейін Екпінді елді мекені, Қаражантақ, Саналы елді мекендерде электр желілері тозығы жеткен, соларды да жаңалаймыз деп отырмыз. Одан бөлік өздеріңізге белгілі, экологияға сәйкес санитарлық тазалық жұмыстарын жүргізуіміз керек. Ол бойынша әр елді мекенде өзінің күл қоқыс тастайтын полигоны болу керек. Соған сәйкес бізде Жиделі Байырқұм деген елді мекеніміз бар. Сол елде екі елді мекенге бір қоқыс тастайтын полигонның құрылысын жүргізіп дайындасақ деп, және де Құжатоғай елді мекенде де қоқыс тастайтын арнайы орын арналмаған, соған да сол жұмыстар жасап, кезең-кезеңмен ауылды елді мекендерге осы қоқыс мәселесін шешсек деген жоспарымыз бар. Сол жұмыстарды бастаймыз деп отырмыз. Одан бөлек біз жаңа айтып кеттім, Арыс қаласының газбен қамтамасыз ету жұмыстары аяқталды. Но ішінара Арыс қаласында қалып кеткен жерлер бар екен, оған да жобалық сметалық құжаттамаларды дайындап жатырмыз. Одан бөлек 6 елді мекенге газ жеткізуге жобалық сметалық құжаттамаларды дайындап, қазір осы декабр айына шейін бітіреміз деп отырмыз. Ал жақсы хабар, Жиделі
Әйгілі елді мекенімен Көкжиде елді мекенге, Байырқым елді мекенге республикалық бюджеттен ауыл бағдарламасы есебінен осы газ құрылысына қаржы бөлінетін болды. Оны да қазір республикалық бюджетке енгенін естіп, ол қуанышты хабарды айтқым келіп отыр. Одан бөлек жылумен қамтамасыз ету біздің қаламызда 3 котельні бар. Ол 3 котельнидің екеуі отын не соляркамен жанады, ал бір котельніміз көмірмен жанады. Арыс қаламызда ол котельнидің қара түтін будақтап көмір исінен халық қиналып жатқанын айтылды. Айтып өтейін, бірінші әлеуметтік экономикалық көрсеткіштерден бастағым келіп отыр. Арыс қаласы бойынша әлеуметтік экономикалық көрсеткіштеріміз жалпы өңірлік өнімі 22.7% артты. Былтырғы 21 жылмен салыстырғанда бюджет түсімдері 33.3% артты. Өнеркәсіп өндірісі 3.2% артты. Құрылыс көлемі 2.9% артты. Сауда көлемі 0.6% артты. Инвестиция көлемі 475.6% артты. Және шағын орта кәсіпкер субъектілері 5.1% артып, ауыл шаруашылығы өнім көлемі 10.4% артып отыр. Орта Азия қақпасы теміржолшылар мекені саналатын Арыс қаласы түрлі тарихи кезеңдердің куәсі. Тарлан тұлғаларды түлеткен қасиетті мекен. Талай игі бастамалар мен тың жаңалықтардың қаласы. Тарихымыздың қасіретті беттері, саяси қуғын сүргін және ашаршылық құрбандары әрқашан біздің жадымызда, және оны ұмытпау біздің қасиетті борышымыз. Биыл ұлыстың ұлы күні Әз-Наурыз мерекесі қарсаңында Арыс қаласының орталық көшесіне Иса Ақынбековтің мүсіні орнатылды. Мыстан құйылып, гранитастан қашалған ескерткіш бюстің биіктігі 3.9 метрді құрайды. Туынды өңірімізге белгілі шебер Құдайберген Біржановтың қолынан шыққан. Парламент сенатының депутаты Әли Бектаев пен Әлімжан Құртаев Арыс қаласына арнайы келіп, шаһардың тыныс-тіршілігімен танысты. Іссапар барысында сенаторлар Арыс қаласының іргесінде орналасқан Ағдала ауылындағы Арыстан спорт кешенінде болды. Бұрынғы 500 орындық салтанат сарайы 1200 баланы қабылдауға қауқарлы спорт кешені болып қайта жабдықталып, бүгінде ауыл тұрғындарының игілігіне қызмет етуде. Қазіргі таңда мұнда 12 адам тұрақты жұмыспен қамтылған. Бүгінде Арыс қаласында көпбалалы және әлеуметтік аз қамтылған отбасыларда баспанамен қамту мәселесі түбегейлі шешімін тауып келеді. Жаңа қоныс иелерін парламент сенатының депутаты Әли Бектаев пен Әлімжан Құртаев, шаһар басшысы Гүлжан Құрманбекова арнайы құттықтап, пәтер кілттерін табыс етті. Өкінішке орай тұрғын үйлерді іске қосу пайызы 100%-ға әлі жеткен жоқ. Оның себебін айтқым келіп отыр. Қазіргі таңда республикалық бюджеттен тұрғын үйлерді салуға бюджеттен қаржы бөлінетін тұғын. Биылғы жылдан бастап ешқандай қаржы бөлінген жоқ. Қазіргі таңда инвестиция тарту жекеменшіктердің есебінен тұрғын үйлер салынып жатыр. Соған сәйкес мына пайызы төмен болып отыр. Кәсіпкерлікті дамыту жөніндегі ұлттық жоба аясында жаңа бизнес идеяларды іске асыру үшін бір реттік мемлекеттік грантқа 59 азамат ие болды. Арыста инвестиция 3 есеге өсті. Шаһарда ауыл шаруашылығы саласында мемлекет тарапынан жасалған жеңілдіктер нәтижесінде егін шаруашылығы мен мал шаруашылығының көрсеткіші жыл сайын артып келеді. Жайылымдық жер 31 мың гектарға кеңейтіліп, Арыс атырабында жайылымға шығатын мал саны 73 мың басқа жетті. Одан бөлек ауыл шаруашылығына келетін болсақ, ауыл шаруашылығы саласын бойынша біршама жұмыстар атқарылып жатыр. Оның ішінде атап айтатын болсақ, бізде қаламызда Мұбарак агро жүшісі биылғы жылы 500 басқа арналған бордақылау алаңын салды. Одан бөлек малдарды әкеліп көбейту жұмыстарын атқарып жатыр. Сонымен қатар өздеріңізге белгілі, бүгінгі таңда судың тапшылығына қарай тамшылатып суғару жұмыстарын көбейтуіміз керек. Соған сәйкес қамқор СПК мекемесі 120 гектарға тамшылатып суғару жұмыстарын атқарған болса, оны енді қазіргі 500 гектар тағы да қосымша ұлғайтуға жұмыстарын бастап жатыр.
Balık şaruvaşılığında bizden Ars kalasında jumıstar, karkında jumıstar atkarlı vatır. Bunun içinde atap aytatın bolsak bizden kalamızda 8 köl var. Sol 8 köldün 6 kölünde balık şaruvaşılıkları jumıstarı atkarlı vatır. İçindegi atap ötetin boyunca kazirgi Dermene elde mekeni var Ars kalasına karastı. Sol Dermene elde mekenine kasipkerimiz 30 000 sazan şabağını ösürüdü bastap otur. Onu arğarı ұлғайтып, олтырық шығарам деп өзінің жоспарларын бізге таныстырды. Жақында оған барып, осы жұмыстармен таныстық. Одан бөлек жеке кәсіпкер Сыраколова Айгүл деген азаматшамыз 75 тонна балық өндіруді жоспарлап отыр. Ол Ешкілі көл деген көліміз бар біздің қаламызда. Сол Аққала Жиделі мен Байырқұмның қасында Ешкілі көлде өндіріп отыр. Одан бөлек өздеріңіз білесіздер, Көксарай 1, Көксарай 2 көлінде де балық шаруашылықтары қарқынды жүріп, жұмыстар атқарылып жатыр. Одан бөлек біздің қаламызда жаңа айттым инвестиция тарту жұмыстары да атқарылып жатыр. Оның ішінде атап айтатын болсақ, Қаратау Транссервис жүшісі биылғы жылы құрылыстарын бітіріп, енді жылы іске қосамыз деп отыр. Бұл жерде өз қаржысына және несе есебінен жұмыстарды атқарып жатыр. Бұл жерде бензин шикізаттары, растворитель дейді, разбавитель дейді, одан кейін көгілдір пеш отындарын, мазут, вакуумты газ ол қара пеш отынын соларды шығарамыз деп жоспарлап отыр. Ол бойынша да 23-ші жылға 11 миллиардты құрайтын инвестициялық жобаны іске қосамыз деген қазір жұмыстар атқарылып отыр. Одан бөлек Қазгринтек Сойлер мекемесі осы Арыс қаласы бойынша 5 мегаваттық электр станциясын қуаттылығы жұмысы іске қосты биылғы жылы. Қазіргі таңда жұмыс істеп жатыр. Бір жылда 9752 мегаватт электр энергиясын береміз деп жоспарлап, қазіргі кезде жұмыстарын атқарып жатыр. Одан бөлек бізде қаламызда Мега Агат ЖСС-і жақсы қарқынды жұмыс жасап жатыр. Қазіргі таңда поливилклорил түйіршіктерін және қоспасын шығаратын зауытты іске қосайын деп отыр. Осы қараша айында бұл жерде бұл зауыттың ерекшелігін айтқым келеді. Орта Азияда бірінші зауыт болып отыр. Өйткені бізде өздеріңіз білесіздер, сырьоны дайындап пластиктер шығаратын түйіршіктерді шығарайын деп отыр. Осы қараша айында ашылуға жұмыстарды атқарып жатыр. Бұл жерде оборудованиесін бәрін жасап, бұл жобаның құны 5 миллион доллар, 500 миллион теңге болды. Одан бөлек Мега Агатымыз бізде құрылысқа қажетті пластикалық панельдер шығарып жатыр. Осы пластикалық панельдерге қазір жаңағы түйіршіктеріміз арқылы осы пластикалық панельдерді шығаратын болады. Және де осы біздің қаламызда бүгінгі таңда 6 мектеп құрылысын салуымыз керек. Сол 6 мектептің бір мектебін 150 орындықты жеке кәсіпкер Нұрманова құрылысын бастады. 23-ші жылы іске қосамыз деп отыр. Біздің қаламызда Онтам деген елді мекен бар. Сол жерде балдарды біз тасымалдап оқытып жатқанбыз. Мынау жеке кәсіпкердің мектепті салып болғаннан кейін осы ауылдың қаланың өзінде мектеп ашылатын болады. Жеке кәсіпкер өзінің 300 миллион теңгесі есебінен мектепті салып жатыр. Одан бөлек Адам Холдик жүшісі мекемесі пластикалық қапшамаларды шығаратын зауытты да осы қараша айында ашайын деп отыр. Жылдың басынан бері бастап, қазір ашуға дайындалып, осы жұмысты да атқаратын болып отыр. Бізде одан бөлек биылғы жылы сауда орындары ашылды. Оның ішінде светофор сауда орны ашылды. Оны білесіздер, ол ресейлік сауда орындарына жатады. 11 жұмыс орнын ашып, 50 миллион теңгеге ғимаратты салып, жөндеуден өткізіп, 120 миллион теңгеге 700-ге жуық тауарлар жеткізіліп, қазір сауда жұмыстарын жасап жатыр. Бір артықшылығы, өзімде барып сауда жасап көрдім. Бұл жерде көп деген тауарлары, азық-түліктері арзан бағада сатылып жатты. Мысалы, 1000-нан астам пісте май болатын болса, бұл жерде 500 теңгеге төмен, 300 теңгеге төмен азық-түліктерін сатты. Соған сәйкес бұл жұмыстар атқарылып жатыр. Жұмыспен қамту
әлеуметтік қамсыздандыру мәселесіне келетін болсақ, биылғы жылы 9 айдың ішінде 3159 адам жұмыспен қамтылып, шараларға қатысты. Оның ішінде тұрақты және уақытша жұмысқа 978 азамат, ақылы қоғамдық жұмысқа 976 адам, жастар практикасына 291, әлеуметтік жұмыс орындарына 139 адам, алғашқы жұмыс орнына 39, күміс жас жобасына 14 адам қатысты, және жаңа бизнес идеяларды іске асыру арналған мемлекет грантына 59 адамға берілді. Грант бастау бизнес жобасы бойынша 566 азамат кәсіпкерлік азаматшалар кәсіпкерлік негіздерінде оқыды. 10 мың тұрғынға, өздеріңіз білесіздер, президентіміз, үкіметіміз тапсырма берген болатын тұғын, әрбір 10 мың адамға 100 орын деп, соған сәйкес бізде 323 азаматты жұмысқа тұрғызу керек болатын болса, бүгін таңда 353 азамат жұмысқа орналасты. Қысқа мерзімді кәсіптік оқуға 32 адам жолданды. Еңбек платформасы сұранысқа ие дағдылар бойынша онлайн оқытуға 65 адам қамтылды. Мүгедектер мен зейнеткерлерді қызмет көрсететін тең қоғам ардагерлер орталығы жұмыс жасап жатыр. Оған күнделікті 100 адамнан астам қызмет көрсетеді. ...2021 жылдың 18-ші маусымында Арыс қаласында мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған тең қоғам әлеуметтік орталығы ашылды. Қызмет көрсете бастағанына әлі бір жылда болмаған бұл орталық бүгінге дейін 6000-ға жуық мүмкіндігі шектеулі азаматқа әлеуметтік қызмет көрсетті. Байдәулетов көшесіндегі 13-ші үйде орналасқан тең қоғам әлеуметтік орталығында мүмкіндігі шектеулі жандар мен отбасы мүшелеріне фронт-офис режимінде психологиялық қолдау көмек көрсетіліп, олардың жұмысқа орналасуына да мүмкіндіктері қарастырылады. Сондай-ақ мұнда тұрмыстық әлеуметтік дағдыларға оқытып, бейімдеу мен техникалық оңалту құралдарын пайдалануды үйрету тетіктері де жүргізіледі. Бүгінгі таңда орталықта төмендегідей қызмет түрлері көрсетіледі. Мүмкіндігі шектеулі жандарға әлеуметтік құқықтық көмек көрсету, психологиялық қолдау бағытында кеңес беру, сурда аудармашы қызметі, дефектолог маман көмегі, компьютерлік, цифрлық технологиялық сауат ашу, электронды цифрлық қолтаңба арқылы электронды қызметті пайдалануды үйрету, массаж орталығы, йога орталығы, спорттық дене шынықтыру, көңіл сергіту шаралары, зияткерлік ойын түрлері, рухани танымдық шаралар ұйымдастырылып, келушілер назарына ұсынылады. Бүгінде Арыс қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөліміне 2400-ге жуық мүмкіндігі шектеулі азаматтар келген болса, оның 2300-ден астамы тең қоғам әлеуметтік орталығының қызметін тұрақты түрде пайдаланып келеді. Яғни аталған орталық мамандары күніне орта есеппен 25-30 адамды қабылдайды десек, мекеме ұжымы осы күнге дейін 6000-ға жуық азаматқа өз қызметін ұсынды деуге толық негіз бар. Бұл орталықта бірінші топтағы зағип жандар мен екінші, үшінші топтағы мүмкіндігі шектеулі азаматтарға және осы санаттағы балаларға да қызмет көрсетіледі. Оның ішінде массаж, шахмат, дойбойыны және спорттық дене шынықтыру жаттығуларына арналған тренажерлар мен жұмыс істеу бағдарламалары енгізілген. Сонымен қатар орталықта көзі нашар көретін жандар үшін Брайл әліпбиі негізінде оқытылатын кітаптар мен 23 адамға арналған оқу залы да бар. Ол жердегі кітап қоры 1860 дананы құрайды, ал оның аудио нұсқасын таңдағысы келгендер үшін 300-ден астам аудио диск тұтынушылар назарына ұсынылады. Сондай-ақ аталған орталықта мүмкіндігі шектеулі жандарды тасымалдау мақсатында 3 инватакси қызметі қалыпты жағдайда жұмыс істейді. Қазіргі кезде мұндай сервистік қызметті пайдаланғандар саны 998 адамға жеткен. Олар да өз кезегінде мемлекеттік бағдарламалар аясында жергілікті әкімдік тарапынан тиісті деңгейде қамкөңіл жандарға қолдау, көмек ұйымдастырылып келеді. Тең қоғам орталығында өткен іс-шаралар бойынша төмендегі мәліметтерді ұсынамыз. Бұл күнде бір сәт көңіл сергітетін орталыққа айналған мекемеде мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған спорттың 5 түрінен әрқилы жарыстар тұрақты түрде өтіп тұрады. Сол сияқты тақырыптық іс-шаралар жоспары аясында
Осы кезге дейін 17 жиын ұйымдастырылған. Атап айтқанда, зағиптар қоғамының 80 жылдық мерейтойына орай аудан аралық жарыс өтіп, қатысушылар арасында кім мықты анықталды. Шахмат пен дойбы, тоғызқұмалақ, қол күресі, арқан тартудан жарысқа 5 ауданның өкілдері қатысып, Арыс қаласының атынан шыққан команда бірінші орынға иелік етті. Айта кетейік, бүгінгі таңда Арыс қаласы бойынша еңбек мемлекеттік бағдарламасы аясында 133 мүмкіндігі шектеулі жұмыссыз азамат жұмыспен қамтудың белсенді шарасына тартылған. Оның ішінде тұрақты жұмыс орындарына 28, әлеуметтік жұмыс орындарына 12, жастар практикасына 17, қоғамдық жұмыс орындарына 55, бір мемлекеттік грант пен бастау бизнес курсына 20 мүмкіндігі шектеулі жұмыссыз азамат тартылды. Әлеуметтік психологиялық сүйемелдеу орталығы ашылды. Бүгінгі таңда әлеуметтік мәселе бойынша осындай жұмыстар атқарылды. Мына жаңа айтып кеткенде президентіміздің үкіметіміздің тапсырмасына сәйкес 32.300 экономикалық белсенді халықтан 323 орын ашу керек болса, бүгінгі таңда 353 азаматтарды жұмысқа қамтыдық деп отырмыз. Оның ішінде осы мекемелер арқылы, мына аталған мекемелер арқылы жұмысты орындар ашыру арқылы жұмыспен қамтып отырмыз. Жаңа бизнес идеяларын іске асырған тұрғындар бойынша да қысқаша тоқталғым келіп отыр. Бұның ішінде қала тұрғыны Нұрымбетованы айтатын болсақ, ол кісі нан түрінің 17 түрін пісіріп, 2 азаматты тұрақты жұмыспен қамтыды. Және де грант иегері Құлбай күніне 200-250 пеноблог әзірлеп, бір данасын 750 теңгеден сатып, өз кәсібін жүргізіп атыр. Енді бізде Арыс қаласында көбінесе мал шаруашылығымен, ауыл шаруашылығымен жұмыс атқарады. Қазіргі гранттардың 70% мал шаруашылығымен айналысуға өтініш жасап, ол азаматтар малды алып, мал шаруашылығымен айналысып жатыр. Соның ішінде мынандай да жұмыстар атқарылып жатыр деп тоқталғым келді. Өздеріңізге белгілі, біздің әр аудан қала аз қамтамасыз етілген жағдай төмен отбасыларменен жұмыс жасап жатыр. Бізде осы қаламызда қамқорлық қорлармен жұмыстар атқарып жатырмыз. Әсіресе осы Арыс қаласының тумасы қолғабыс қоғамдық қорын атап өткенге отыр. Қолғабыс қоғамдық қор арқылы көптеген жұмыстар атқарылды. Атап айтатын болсақ, 9 айдың ішінде 2000-ға жуық отбасыға әртүрлі деңгейде көмек көрсетілді. Әртүрлі деңгей дегеніміз, біреуі пешімді құрып бер дейді, біреуі көмір әкеп бер дейді, біреуі стиральный машинам жоқ алып бер, біреуі телевизор алып бер дейді. Сонда әртүрлі жұмыстар, біреуіне үйін, не балашағасына киім алып беру, сондай жұмыстарға 2000-ға жуық отбасыға көмек берілді 9 айда. Оның ішінде 2 отбасыға тұрғын үй салып бердік, және де 1500 отбасыға азық түлік берілді. 1500 отбасыға азық түлік беріліп, осы жақын арада осы Арыс қаламызда тіркелген Tesco Trade мекемесі атап өткенге отыр, әрі рахметімді айтқанге отыр, ол кісілер үй, 2 үй салып берумен қатар 3 фура Алматыдан халыққа таратуға азық түлік беріп жерді. Сол 3 фура азық түлікті қазір халыққа таратып жатыр, осы қолғабыс қора таратып беріп жатыр. Және де біздің қаламызда әлеуметтік дүкен ашқанбыз, сол әлеуметтік дүкенде барлық киім кешектер, азық түліктер бар. Бізде тізімдер жасалынған, жағдай төмен азаматтарға ол жерде тізімге қарай сол әлеуметтік дүкенге келіп, сол өздеріне керек заттарын алып кету жұмыстарында атқарып жатырмыз. Тірегі. Адамның күні адаммен деген өмірлік тәжірибеден туындаған қағиданы қазақ атамыз босқа айтпаса керек. Ол мына тіршілікте адам баласы бір-біріне сүйеу, қорған болып жүру керектігін көрсетеді. Қоғамның қандай жүйесінде өмір сүрсек те, бір-бірімізге қайырымды, мейірімді болғанға ештеңе жетпейді.
әлемді жаңартатын, қоғамды құлпыртатын да дәл осы мейірімділік пен қайырымдылық екен ақиқат. Бұл бағытта Арыс қаласында сүбелі жұмыстар жүргізіліп келеді. 2021 жылы Арыс қаласында қала әкімдігінің бастамасымен қолғабыс қайырымдылық қоры құрылды. Қор тәрбие мен білім, спорт пен денсаулық, әлеуметтік бағыт, қайырымдылық бағыт, баспана мен қамту және экотазалық сияқты 6 бағыт бойынша жұмыс істейді. Қор өз қызметін Арыс қаласы мен қала аумағындағы ауылдарда көрсетеді. Арнайы топ өкілдерінің тексеруі арқылы олар көмекке шын мұқтаж жандарға қол ұшын созуда аянып қалған емес. Аталған қор кәсіпкер азаматтардың көмегімен ашылған нысанның бірі. Киім-кешек пен тұрмыстық техникаларды тегін беретін әлеуметтік дүкен болды. Мұнда жағдайы төмен отбасылар мен көмекке зәру тұрғындарға азық-түлік пен киім-кешектен бастап тұрмыстық техникалар тегін таратылады. Қазірге дейін бұл дүкеннен 1265 отбасы, 11579 киім-кешек пен түрлі тауарлар алды. Сондай-ақ осы дүкенді ұйымдастырушылардың көмегімен 9 ана жұмыспен қамтылып, бір ананың кәсіп ашуына қолдау көрсетілді. 240 баласы бар 58 отбасы кәсіпкерлер мен орталық мешіттің қолдауымен азық-түлік себеттерімен қамтамасыз етілді. Бүгінге дейін қолғабыс қоры 4 тұрғын үйді тұрмысы төмен отбасыларға үлестіріп, оларды баспаналы болу бағытына кенелтті. Атап айтқанда, қала әкімі Гүлжан Құрманбекованың бастамасымен қызметін бастаған қолғабыс қоры мен Tesco Trade компаниясының демеушілігімен ақпан айында 2 көпбалалы отбасыға баспана сыйға тартылды. Алдағы уақытта бұл бағыттағы жұмыстар әлі де жалғасын таба түседі. Сондай-ақ қолғабыс қорының демеушілігімен 2021 жылы жазғы шомылу маусымында Арыс қаласында 4 мектеп пен ауылдық округтердегі 6 мектеп ауласында шағын шомылу бассейндері қойылды. Дермене ауылының іргесінде ашылған шомылу жағажайына қолғабыс қайырымдылық қорының демеушілік етуімен 1 дыбыс зорайтқыш, 3 рация, бірнеше ысқырық дүрбі және 5 үрмелі құтқару кеудешесі тапсырылды. 2021 жылдың 42 айынан бастап қолғабыс қайырымдылық қорына тіркелген отбасылар арасынан 80 балаға шаш қысқарту үшін жолдама берілді. Бұдан бөлек аталған қор өкілдерінің ұйымдастыруымен 72 қоғамдық іс-шара өткізілді. Солардың бірі бір ұжым бір отбасының қуанышы атты ұжымдық эстафетасы. Мұндағы мақсат қорда тіркелген аз қамтылған отбасылардың әртүрлі қажеттіліктерін өтеп беру. Эстафета қала тұрғындары арасында үлкен қолдау тауып, түрлі мекемелер тұрмысы төмен отбасыларға түрлі көмек көрсетті. Бұдан бөлек қолғабыс қайырымдылық қоры 10-нан астам азаматқа тұрақты жұмысқа орналасуға ықпал етті. Бұдан бөлек түрлі қиын жағдайға тап болған отбасыларға тұрмыстық техника, жиһаз, жабдықтармен қолдау көрсетілуде. Қайырымды іс-шаралар легі әлі де жалғасын табатын болады. Спорт мәселесіне келетін болсақ, спорт дамуы бойынша да жыл басынан бері 153 спорттық іс-шаралар өткізіліп, 30170 адам қатысты. Жалпы халықтың 38% тұрақты түрде спортпен айналысып, Үсен Ахмет жасөспірімдер арасында бокстан Азия чемпионы атанды. Біздің мақтанышымыз, біздің қуанышымыз. Одан бөлек біз биылғы жылы қаламызда жаңадан ұлттық спорт мектебін аштық, ұлттық спорт дамы бойынша ипподром қаламызда бар. Сол ипподромда ұлттық және жекпе-жек спорт түрлерімен және аула клубтарына ашылған жұмыстар бойынша 10 түрінен біздің қаламыздың жасөспірімдері ұлттық спортпен де айналысып жұмыстарды атқарып отырмыз. Одан бөлек біз биыл март айында Арыс қаласына футбол клубын ашқан болатындығымыз, футбол клубын ашып бүгінгі жетістігімізді сіздерге қуанышымды айтқым келіп отыр. Осы март айынан басталған 22 кездесу өткізіп, оның 15-ні жеңіске жетіп, қазір осындай бізге хабар келді. Арыс футбол командасы 2-ші лигадан 1-ші лигаға өтті деген жақсы хабар келді. Ол мен үшін, біздің жасөспірімдер, біздің спортшылар үшін үлкен жеңіс деп айтқым келеді. Өйткені жарты жылдың ішінде 22 кездесу өткізіп, 15 кездесуден ұтып, 1-2 кездесу теңде келіп, 2-ші лигадан 1-ші лигаға өткеніне үлкен қуанышпен айтқым келіп отыр. Және де біздің қаламыздың спортшыларына да үлкен
рахметімді айтқым келіп отыр. Одан бөлек білім саласына келетін болсақ, білім саласына Көкшеде елді мекенінде мектепке күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілді биылғы жылда. Одан бөлек Әуезов мектебінде қосымша 200 орындық мектептің құрылысы басталды. Одан бөлек басқа мектеп Біз бар Жорба мектебі болған 600 орындық қосымша құрылысы басталайын деп отыр. Және де жақсы мектеп бойынша жаңалығымыз, өздеріңіз білесіздер, жайлы мектеп бағдарламасы республикалық бюджеттен берілейін деп отыр. Сол жайлы мектеп бағдарламасына 23 жылға 2 мектептің құрылысы басталатын болды. Биылғы жылы 4-5 қабатты тұрғын үйді тапсырған болатындығымыз және де сол 4 қабатты тұрғын үйдің алдына инфрақұрылымын көгалдандыруын, абаттандыруын жұмыстарын атқардық. 60 пәтерлі 4 қабатты үйлерге 240 азаматқа биылғы жыл басында пәтер тапсырылды. Ол пәтерлер өздеріңіз білесіздер, кезекте тұрған аз қамтамасыз етілген мүмкіндігі шектеулі азаматтарға және көпбалалы аналарға тапсырылды. Мәдениет саласына келетін болсақ, біздің қаламызда 6 ауылдық округ бар. 3 ауылдық округта мәдениет үйі жоқ екен. Соған сәйкес биыл ауыл ел бесігі бағдарламасы есебінен Жиделі ауылына 120 орындық клубын және де Ақдала елді мекеніне 240 орындық клуб пен кітапханасының құрылысы басталды. Одан бөлек бізде енді 6 ауылдық округтен Дермене елді мекенінде клубы жоқ. Сол Дермене елді мекеніне 23 жылы клубтың құрылысын бастаймыз деп отырмыз. Содан кейін Қожатағай ауылды елді мекенінде клубы қатты ескірген екен. Соны жаңадан асарлап салынған клуб, онда жаңадан құрылысын бастаймыз деп оғанда жұмыстарды атқарып атырмыз. Бұл жерде тағы да айтқым келіп отыр, жеке кәсіпкердің есебінен Қадыр Сатынбековтің демеушілігімен бізде Шағыр деген кішкентай ауылымыз бар. Сол Шағыр ауылына өзін демеушілігімен 2,5 мың шаршы метр құрайтын спорт және балалар алаңшаларын салып берді. Сол қуаныш жағдайды айтқым келіп отыр, өз есебінен. Одан бөлек біздің Арыс қаламызда демеуші есебінен кемінде 200 миллионды құрайтын Арыс қаласының орнынан саябақ, үлкен саябақ салып берейін деп атыр. Қазір ол құрылыстары жүріп атыр. Осы ноябрьдің соңында ашамыз деп отыр. Бүгін таңда құрылыстарын жартысына келді. Бұл жерде де осы саябақты салып атқан демеушіге рахметімізді айтқымыз келіп отыр. Өйткені бұл саябақтың ерекшелігі бір гектарға жуық, бір жартысы спорт арналған болса, бір жатысы демалуға, балдарға арналған саябақ болып салынып атыр. Биылғы жылы өздеріңізге белгілі Садықбек Адамбек атамыздың 100 жылдығына орай біз қаламызда Садықбек Адамбек атындағы саябағын және бюстін орнатып атырмыз. Оны да осы қараша айында тапсырып, 100 жылдығын атап өтсек деп отырмыз. Одан бөлек көгалдандыру жұмыстарына келетін болсақ, біз осы көктемнен бастап, жыл көктемде 25500 түп Арыс қаласына ағаш ектік. Оның ішінде бала мекен, елді мекен, онтам елді мекенде 2780 ағаш ектік. Арыс Шардара тас жолының бойына 7560 ағаш ектік. Мектептер мен балабақшаларға 3935 ағашты өзіміз алып бердік, ол кісілер өздері екті. Мекемелер мен ұйымдарға, теміржол ұйымдарына 6525 ағашты өзіміз алып беріп, ол кісілер сол ағаштарды егіп қазы күтіп баптап атыр. Түркістан қаласындағы секторға 2200 ағашты ектік. Төлебай Батыр көшесінен көпірге дейінгі айналма жолға 2500 талды егіп, нәтижесінде 2500 талды егіп көгалдандыру жұмыстарын атқарып атырмыз. Одан бөлек қазір осы күзге қарай 30 мың талды егеміз деп жоспарлап, ол жұмысты да қазір ноябрьдің аяғында бастайын деп отырмыз. Бұл жердегі ең қуанышты жағдай облыстық басқарма ол талды бізге қаржысыз былай беретін болды. Біз өз күшімізбен сол талдардың бәрін
каз күз айында егіп, көктем айына шеуір суландыру, қоршау жұмыстарын атқарамыз деп отырмыз. Өйткені біз өзіміздің тәжірибемізге қарай күзде еккен талдарымыз 100% алып кетті, көктемде еккен талдарымыз 80% алғаннан кейін біл біз барлық талды күз айына егеміз деп 30 000 талдың орнын қазірден бастап, егетін орнын бастап талды әкеген екен сол жұмыстарды атқарамыз деп отырмыз. Ауыз су мәселесі. Біздің қаламызда ауыз су мәселесі өте күрделі мәселе. Өйткені барлық ауыз су жүйелері тозығы жеткен. Қуанышқа орай мынау суаққа бүкіл Арыс қаласын сумен қамтамасыз ететін суаққыға республикалық бюджеттен 2 миллиард 200 жобалық смета құрайтын жобаның 1,5 миллиарды биыл бөлініп, қазір құрылыстар жүріп жатыр. Бұл құрылысы жүргеннен кейін Арыс қаламызда сапалы ауыз сумен қамтамасыз етеміз деп отырмыз. Одан бөлек біздің қаламыздың ішінде елді мекендердің арасында тозығы жеткен су жүйелерінің бәрін жаңа жөндеуден өткізіп жатырмыз. Сонымен қосымша біздің қаламызда теміржол су мекемесінің балансындағы жүйелердің бәрі ескірген екен, ол теміржол су мекемесінің ешқандай жөндей алмайтындығын, қаржыларының жоқтығын бізге мәлімдеп, бізге қайтарып беретіндігін мәлімдеді. Соған сәйкес біз қазір жобалық сметалық құжаттамаларды дайындап, енді жылда ол су жүйелерін жөндеп, халыққа таза сапалы ауыз суды беруге жоспарлап осы жұмыстарды атқарып жатырмыз. Одан бөлек бізде электр жүйелері бар. Бүгінгі таңда Тараз мөлтек ауданында, Саяжай мөлтек аудандарында электр жүйелерін жаңарту жұмыстары атқарылып жатыр. Тараз мөлтек ауданында мұны көріп тұрғандай қаржы республикалық бюджеттен келді, сол жұмыстары атқарылып жатыр ары қарай. Саяжай тұрғын ауданында да электр жүйелерін жаңалау жұмыстары атқарылып жатыр. Ол да республикалық бюджеттен бөлінді, сол қаржыға сәйкес жұмыстар атқарылып жатыр. Кәр жүйесі, біздің қаламызда кәр жүйесі бар, одан бөлек бізде жаңа Тараз мөлтек ауданы ашылып жатыр. Сол жаңа айтып кеттім, Тараз мөлтек ауданына электр жүйелерін, газ жүйелерін әкелдік. Қазір енді кәр жүйелеріне республикалық бюджеттен қаржы бөлініп, сол кәр жүйелерінің құрылыстары басталса, Тараз мөлтек ауданы толық инфрақұрылыммен қамтылады деп жұмыстарды атқарып жатырмыз. Енді табиғи газ. Өздеріңізге белгілі, біздің Арыс қаласында табиғи газ келмеген екен. Барлық осы Арыс қаласында табиғи газдың құрылыстары бітіп, жұмыстарының бәрі атқарылып, енді газ қосу мәселесі қалды. Қазақгаз менен Интергазға газ беру бойынша өтініш тапсырдық. Сол Интергаз мен Қазақгаз газды берген күні біз газды қосуға дайынбыз. И халықты осы газ қосу менен қуанышты жағдай болады деп, осы таяу араларда газ береді деп жоспарлап отырмыз. Ең бастысы біз дайынбыз газ беруді. Бұл жерде газ Арыс қаласында 3 кезеңге бөлінген. Бірінші кезеңі қаламыздың орталығы, екінші кезеңі ол біздің кіреберісті Онтам, Көктем мөлтек ауданы, Баламекен, ПМС мөлтек аудандар кірген, ал үшінші кезеңге Задария елді мекендер кірген. Барлық құрылыс жұмыстары бәрі аяқталды. Бүгінгі таңда біз газды қабылдауға дайынбыз. Сол қуанышты күнді күтіп отырмыз. Газ бергеннен кейін халыққа газ берілетін болады. Республика көлемінде е-өтініш ақпараттық жүйесінің қолданысқа енгізілгеннен бері бірде бір арыз шағым қараусыз қалмай, барлығы тіркеуге алынып, ол бойынша жұмыс жасалады. Ең бастысы, жаңа жүйе бойынша өтініш қадағалауда болады. Оған жауаптылар арыз берген азаматқа қандай шара көрілді, мәселесі қашан шешілетіні жайлы жауап қайтаруға міндетті. Олай болмаған жағдайда маманға шара көріледі. Цифрлы Қазақстан жобасының басты мақсаты республиканың экономикасын бәсекеге қабілеттілігін арттырып, халықтың әлеуметтік жағдайын жақсарту. Жоба басты 4 бағыт аясында іске асуда.
Birinci bağıt, ауылды аймақтарды интернетпен қамтамасыз ету жоспары тұр. Қазақстан Республикасының транзиттік жағдайын арттыру. Екінші бағыт, Қазақстан Республикасы экономикасының түрлі саласына цифрлық технологияны ендіру. Оның әр қайсына жеке-жеке тоқтап өтелік. Олар көлік және логистика саласы, денсаулық сақтау саласы, білім беру саласы және ауыл шаруашылығы мен электронды сауда саласын дамыту. Үшінші бағыт, Қазақстан Республикасының мемлекеттік органдары жұмысының сапасын жақсарту және Қазақстан Республикасы азаматтарына ыңғайлы ету. Төртінші бағыт IT секторындағы білікті мамандарды дайындау. Бүгінде цифрландыру жүйесі жергілікті жерлерде едәуір өскен байқауға болады. Мәселен, қазіргі таңда e-gov системасы электронды жүйеге ауысты. Онлайн сауда нарығы дамып келеді. Халықтың басым бөлігі цифрлы сауатты. Үйден немесе кеңседен шықпай-ақ түрлі операцияларды жасай алады. Бұрындары кезекте тұрып, уақытта сарп етіп, арнай мекемеге бару керек болса, қазір тұрғындар төлемді де, оның ішінде салық, айыппұл төлеу, коммуналды қызметтерді жасау секілді тағы да басқа түрлі операцияны орындай алады. Қаламыздың барлық коммуналдық қызметтерін көрсету саласындағы табиғи монополист субъектілерінің қызметтерін, техникалық шарттарды беру, келісім шарттарға тұру, анықтамалар алу, шарттарға өзгерістер енгізу, тағы басқа қызметтерді автоматтандыру, айқала жобасын іске асыру жұмыстары жүргізілуде. Автоматтандырылған жүйе табиғи монополист субъектілерімен кеңес жұмысын, оның ішінде өтінішті қабылдауды, бизнес процесс бойынша өтініштің өңделу процесін мекеме қызметкерлерінің арасында өтінішке сәйкес құжат айналымын толық автоматтандыру арқылы өтініштерді қарау уақытын жетілдіру. Бүгінгі таңда айқала жобасы қаладағы коммуналдық қызмет көрсету саласындағы су, жылу, газ, жарық, тұрмыстық қалдықтар, тағы басқа табиғи монополистердің қызметтерін мекемелерде оқыту жұмыстары жүргізілуде. Сонымен қатар 109 бірыңғай байланыс орталығы Түркістан облысы қызмет көрсету сапасын арттыру мақсатында 109 бірыңғай желісі ағымдағы жылы іске қосылды. Аталған жүйе қала тұрғындарына коммуналдық тұрмыстық мәселелерге, яғни жылу, газ, тұрғын үй коммуналдық шаруашылық жүйесіндегі ақау мен апаттық жағдайлар бойынша өтініш білдіруге, әкімдік тарапынан көрсетілетін мемлекет қызметтер жөніндегі кеңес алуға мүмкіндік береді. Байланыс орталығына ұялы және қалалық телефоннан қоңырау шалуға болады. Бұл жоба облыс пен қала әкімдіктерінің қолдауымен цифрлы Қазақстан мемлекеттік бағдарламасы аясында іске асырылды. Қазіргі таңда 109 бірыңғай желісі арқылы Арыс қаласына 1190 өтініш түсіп, 1036 өтініш иесі кеңес алып, 140 өтініш мерзімде орындалды. Интернет қазіргі уақытта су, жарық, газ секілді өзекті мәселелердің бірі болып қалды. Қала тұрғындарына қолайлы жағдай жасау мақсатында қаламызда қала тұрғындары демалатын саябақтарда тегін шексіз вайфай орнатылды. Атап айтатын болсақ, батырлар алаңына, Арбатқа, мәңгілік ел, жастар саябақтарына жылдамдығы 20 мегабит секундына тегін вайфай орнатылды. Қала тұрғындарын сапалы интернетпен және байланыс арнасымен қамтамасыз ету бойынша қала аумағында 3 базалық жаңа базовый станция орнатылды. Алдағы уақытта осы жылдың соңына дейін тағы 3 базалық станция орнату жоспарланып отыр. Сонымен қатар ауылдарға келетін болсақ, ауылдарда байланыс арнасымен интернет жүйесін жақсарту мақсатында ағымдағы жылы Байырқұм, Көкжиде, Жиделі, Аққала, Байтоғай, Саналы елді мекендерінде 4G базалық станциялар орнатылып, Қабылсай, Шөгірлі, Қаражантақ елді мекендерінде 3G жүйесі орнатылды. Бұл жұмыстар алдағы уақытта да жалғасын табатын болады. Кабелдік интернет тарту бойынша ағымдағы жылы Транстелеком тарапынан 30 тұрғын үйге ADSL интернеті тартылып, 136 кең жолақты талшықтық оптика желісімен қамтамасыз етілді. Жалпы Арыс қаласында 8642 тұрғын үйдің 5000-ға жуық интернет орнатылған. Арыс қаласында 8642 тұрғын үйдің 5000-ға жуық интернет орнатылып, оның ішінде 3950 кабельдік интернетпен, 250 кең жолақты талшықтық оптика желісімен және 600 маршрутизатор арқылы сымсыз интернет желісімен қамтамасыз етілген. Бұл жұмыстар алдағы уақытта да жалғасын табатын болады.
Бизде жыналыстар облыспен болатын жыналыстар видео селектор аркылуу өтүлөт, видео конференция дейт, ягъни акимдиктин киши залында ВКС аркылуу барлык 17 аудандар менен жыналыш өтөт. Hazırkı vaqtta usunuz berilgen, os keler jılı bizde bir 3 aul qalağa jaqın, 3 aul qaladan jaña alça şalgay ornatılgan sol auldarga, auldar men aul akimdiklerine jaña video konferensiya selektorun ornatu josparlap otırmız keles jılğa. Бүгінде цифрландырудың арқасында мемлекеттік өзге де мекеме қызметкерлерінің жұмысы жеңілдеді. Қағаз бастылықтан арылып құжат алмасу электронды түрде жүзеге асуда. Мемлекет башысының тапсырмасына сәйкес қағазсыз электронды құжат айналымына өту бойынша Арыс қаласы әкім аппараты дербес бөлімдері мен ауылдық округ және жұмыспен қамту бөлімдеріне бөлімдерінің барлық құжат айналым электрондық форматқа толығымен көшіру мақсатында ОДА Түркістан кезет ақпараттық жүйесіне толығымен орнаттық электрондық цифрлық қолтаңба толыққанды қамтамасыз етілді. Сонымен қатар қала әкімі аппараты мен кәсіпкерлік ғимарат мемлекеттік қызметшілер жұмыс орындарына уақытылы кіріп шығуды бақылау мен басқару мақсатында скут жүйесін орнатып, е-қызмет ақпараттық жүйесіне интеграциялау жұмыстарын жасадық. Ауылдық округ әкімі аппараттарының ғимараттарына е-қолдау терминалы орнатылған. Атап айтсақ, Байырқұм жедел ауылдық округ әкімі аппараттарының ғимараттарына е-қолдау терминалы орнатылып, ауыл тұрғындары кез келген электрондық қызметтерді азаматтарына арналған үкімет мемлекеттік корпорациясына, халыққа қызмет көрсету орталығына бармай-ақ, ауыл әкімдігінің өзіне өз қызмет көрсету бұрыш арқылы ала алады. Бұл жұмыстар жалғасын табады. Айта кететін жайт, е-өтініш ақпараттық жүйесі халықтың үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасының жүзеге асуына байланысты тұрғындардан түсетін шағымдар бірден қысқарған. Бұл да кезеңімен өмірімізге еніп жатқан жаңа технологиялардың әсері, дейді сала мамандары.